Бүгін сіздермен мынау елімізде болып жатқан соңғы жағдайларды талқылауға белгілі қоғам қайраткері, саясаткер Балташ Тұрсынбаев мырза және мен Қазақ Таймс-тың журналисті Қойшы Өкімбірек. Балташ аға, мынау таяудан бері өтіп жатқан еліміздегі елеулі істерді көріп жатсыз, билік транзиті болып жатыр. Транзит осымен аяқталама, жоқ, ары қарай жалғасама, әуел осы туралы ой қозғап кетсеңіз. Енді бұл транзит дегенің арман қарай жалғасады ғой. Оған ешқандай ешкімнің күмәні болмау керек. Неге десең, Назарбаев мырза 30 жыл осы елді басқарып, ата заңды 95-ші жылы өзіне сай қылып тағайындап алған. Одан кейін қаншама оған өзгерістер енгізілді, барлығы Назарбаевтың пайдасына, бір семьяның пайдасына болған өзгерістер. Сондықтан ол транзит арман қарай жалғасады. Мен енді мынау әгі сайлауды жариялағаннан кейін айтқамын, Тоқаев мырза 70% алады. Анау енді кеудесін ұрып, көкірегін керіп жүрген Әміржан, ол енді 15 пенен 20-ның арасында деп. Мен енді 20 деп кішкене артығырақ айтып жүрдім. Ал енді ол сайлау басталмай тұр. Оның барлықтары әк қағазға қара қаламмен жазылып қойған пайыздар. Содан кейін бұл енді транзиттің жалғасады дегені оны мен жаңалық ашып атқан жоқ. Көптеген саясаткерлер де айтып атыр, халық та айтып атыр. Енді жалпы былай сайлауға келетін болсақ, өздерің енді көздерің ашық журналистсіңдер, елде не болып жатқанын бәрін көріп отырсыңдар. Алған құжаттарға сәйкес мынау тіркеу уақытында тіл комиссия деген бар. Ол алдында да болған, қазақ тілін білмейтіндерді білет деп кіргізіп жіберген үміткер ретінде. Ал енді мынау әгі сол тілді ғана алатын болсақ, үміткерлер ретінде мынау Әлиев деген азамат, философия ғылымының докторы Жұматай Әлиев үміткер бол, мынау тіл комиссиясына келген кезде оны қазақша білмейсің деп алып тастады сайлаудан. Содан кейін тағы да білмейді шығар. Енді қалай білмейді ол, ненің философия ғылымының докторы, институттың ректоры қазақша білмейді ол, неден аспаннан түскен жоқ, айдан түскен жоқ, космонавт емес, бір жақтан ұшып келді дейтін. Осы жерде халықтың арасында өскен жігіт, қазақша енді одан артық алып тастағаны, ол жерге жеті қуыршақты дайындап қойған, сегізінші қуыршақ келушілік болды. Содан кейін айтты, жетеу жетеді, оны қалай алып тастау керек? Ей, алдымызда әлі тіл комиссиясы бар ғой. Сол кезде тілді білмейді деп итере салдыңдар деді. Тілді білмейді деп оны итере салды, басқа себеппен емес. Неге десең, оның енді жақсы, енді ол мынау кандидаттардың турасы енді ол өтіп кеткен дүние ғой. Десе де осы жерде мынау халықтың сайламға деген тәңіректегі дауыс, мысалы қосановқа бердік деп жатты, шындығында халық қосановқа берді ма, жоқ әлде басқаша ма? Жоқ, ол басқаша болғанда бұл жерде ең әуелі қатысқан азаматтардың санын байқау керек. 77% халық дауыс бердік деп қатысты. Оның барлықтары дағы өтірік. Неге десең, сарапшылардың есебі бойынша, бақылаушылардың есебі бойынша сол 30 бенен 40-тың арасындағы халық сайлауға қатысты. Қалғанның барлықтарын қосып жіберді. Сондықтан енді бүгінгі күні, былай айтуға болмайды,
Қосанып көп дауыс алды, не Тоқаев көп дауыс алды деп. Әйтеуір енді оның ішінде осы жеті қуыршақтың ішінде көзге көрінетіні биліктің атынан Тоқаев, оппозицияның атынан Қосанып. Сондықтан біз ешқашан айта алмаймыз, халық та айта алмайды оны. Тоқаев көп алды ма, Қосанып көп алды ма, оны ешкім де айта алмайды. Оны айту үшін әділ сайлау болу керек. Бақылаушылар болу керек. Сол кезде ғана айтады. Осы жерден қалай болғанда енді осы сайлауға халықтың кішкене ынтасы басымырақ болды. Өйткені мынау әлеуметтік желілерде болсын, болмағанда жәңіректегі тәуелсіз бақылаушылар міне мынандай заң бұзылып жатыр, міне жерде дауысты ұрлап жатыр деген дүниелердің барлығы мысалы әлеуметтік желіге көп тарады. Демек бұл енді бұрынғы сайлауларға қарағанда халықтың ынтасының кішкене жоғары болғандығы. Жәңіректегі сіз айтқандай 40-30% болмаса да одан молырақ болған болуы мүмкін енді. Біздің биліктің жариялаған 70% дейміз, бірақ соған таяу болуы мүмкін. Десе енді осы жерде Қосанып пенен Тоқаевтың қайсының дауыс басым болды деген дүние. Жоқ, енді екеуміз қазір таңертеңнен кешке дейін айтуға болады. Сен не білесің, Қосановты қолдаған адамсың. Ал мен шындықты айтқан адаммын. Сондықтан оны тағатқыш айта беру керек. Басқа сұрақты айту керек. Мен жаңа айтып өттім. Бұл жеті қуыршақ дедім. Екеуі екі қуыршақ. Халық назарын аударды Тоқаев пен Қосановқа. Ал бірақтағы сендердің қуыршақтарын қолдаған. Ол өзін өзі көрсетті. Әлсіз екен, қорқақ екен, жасқаншақ екенін көрсетті. Осы сендердің студияларыңда мен айттым ғой. Егер ол дауысыңыз деп, өзіне дауыс берген халықтарды қолдаймыз десе, мына митингіге шақырсын, біз де барайық. Байкөшілер, бәріміз қолдаймыз деп айттыңыздар. Айттым. Сондықтан бұл жерде әгі Қосанып жеңді ме, Тоқаев жеңді ме деудің барлықтары ол қаталық. Оны ешкім де жеңген жоқ. Неге десең, бұл әділ сайлау емес. Әділ есептелген жоқ халықтың дауысы. Иә, халық назарын аударды. Барды. Әжептәуір халық назарын аударды. Неге десең, халықтың көпшілігі Қосановты қолдайық. Не дегенмен ол оппозицияның өкілі қолдайық, қолдайық деп барды. Қайда оның дауыстары бәрі? Қайда? 15%. 15% ғана болды. Иә, 15% дауыс алды. Ал сол кезде мына биліктікі дұрыс емес деп Қосанып айта алмады. Содан кейін енді Қосанып саясатты білмейді демеймін мен, біледі. Экзит полдың айтқанын ол алдыдағы бұл дұрыс есептеп өзі жариялап жіберді. Мен Тоқаевты құттықтаймын, сайлау дұрыс өтті, бірақ тағы енді келешекте мен партия құрам, содан кейін депутат боламын деп солай жариялап жіберді. Ол енді өзінің дауыс берген, қолдаған, міне сендер қолдадыңдар, ол сатып кетті деген сөз. Ақырына шкен жеткізу керек еді ғой. Неге десең, тым болмаса әу деп аузын ашу керек еді ғой. Әу деп аузын ашқан жоқ. Енді жүр, мен партия құрып, депутат боламын деп. Құра қойсын партияны, депутат бола қойсын, депутат бол не бітіреді? Сондай пікірменен. Осы сайлаудан кейінгі дүниеге қарай ойыссақ енді. Кеше ғана Тоқаев ұлықтау болды. Неге асықтық? Енді ол Тоқаевтың ұлықтауы болғаны, асыққаны, неге десең, бұның арасында көрсету керек. Халыққа да, содан кейін енді бізде 65-тің үстінде шетелдің елшілігі бар. Қазақстанға не дегенмен назарын аударып отыр көптеген мемлекет. Бұл Назарбаев емес Тоқаев. Тоқаев Қазақстанның қоғамының орнында саясаткер ретінде, бұл үміткер ретінде, я жеңуін жеңді. Назарбаев бұрын 97%-пен жеңуші еді. Бұл 70%-пен жеңді. Сондықтан тез-тез инаугурациясын өткізіп, жұмысына кіріссін дегенді халыққа көрсеткісі келді. Неге десең, 11-де жариялады, ненің ана, кім қанша дауыс пайыз алған,
Ал содан кейін 12-сі күні ұлықтауды бастап кетті. Ол ұлықтау өзі көпте болған жоқ. Аз уақытта соның бәрін бітіріп, сол жерде отырған көпшіліктер енді жағымпаздар ғой. Сол жағымпаздарды содан кейін таратып жетті, үйлеріңе барыңдар деп. Енді осы дүниелер жәңіректе 9-сы күні Алматыда, Астанада, кейбір облыс орталықтарында қарсылық, наразылық шаралар өтті. Ол күні кешеге дейін жалғасты. Осы туралы. Осы туралы енді бұл енді халықтың назарын аударатын осы сұрақ. Халық өзінің қарсылығын білдіріп жатыр. Енді біз мынау журналистер азғантай, ақпарат та азғантай, мына басқа облыстарда дағы аздап-аздап өзінің анау наразылығын білдіріп жатыр деп ойлаймын мен. Біз оған бірақ мәліметіміз жоқ, біле бермейміз. Ең мықтылар ұлтшылдары бар, содан кейін халыққа жаны ашитындары бар, мемлекетіміз дамысын, зу болсын деген азаматтар бар. Бәрі бірігіп митингіге шықты. Сол митингіге шыққан кезде биліктің ішкімі алдына шығып көрген жоқ. Неге десем, олар қорқып кабинеттерінде бәрінде тығылып қалды кеңселерінде. Ал енді халыққа қарсы шыққан кім? Полиция. Содан кейін ішкі әскердің адамдары алдыдағы халықты автобустарға тиеп, артып, анау абақтыларға жапты. Ал енді ол абақтыда орын біткеннен кейін Қарағанды облысына апарып жапты. Содан кейін анау Ақмола облысының жақын аудандарына апарып жапты абақтыға. Енді осының барлықтары бассыздық қой. Сонда биліктің басы бар ма? Жоқ па? Ал егер биліктің басы болатын болса, биліктің өкілдері біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу бәрде шығып халыққа түсіндіретін болса, қандай сұрақтарың бар? Біз мінекей сіздерді тыңдаймыз. Қазір оны жазып аламыз. Сосын сіздерге мәлімдеме береміз. Ал енді тараңдар. Халық айтады, біз ертең деген, ертең келсеңдер, ертең дағы түсіндіреміз деп. Бірақ халыққа қарсы полицияны, ішкі әскерді қазаққа қазақты қарсы қоймау керек еді ғой. Сонда шыққанның арасында мені мына жерде екі рет алып кетіп, тергеді ме керек, 4 сағатқа ұстады, 2 сағатқа ұстады. Соның бәрінде менің көргенім, енді мен басқа ұлттарды былай төмендеткім келмейді қазақтан, осында тұрып атқан Қазақстанда. Бірақ жүрген қазақтың азаматтары ғана. Жерінде жүрген қазақтың азаматтары ғана. Көпшілігі жас жігіттер. Ал енді анау әгі оған қарсы қойған әгі полицияның өкілдері, ішкі істердің қызметкерлерінің барлықтары тағы да қазақтың азаматтары. Сонда бір ұлтты екіге бөліп біріне бірі қарсы қойған деген ол енді қиянаттың қиянаты. Ондай қиянат жасамау керек. Біз бір ұлтпыз, бір қазақпыз. Біз енді сондай ма санымыз көп үлкен ұлт емеспіз. Ал енді осы Қазақстанның ішінде, Қазақстанның астанасында, мына Алматы қаласында ұлттық қақ жарып, бір-бірімен төбелестіріп қойып, өздері қарап отырды, апарып жабыңдар. А оның барлықтары сол транзитке де байланысты. Неге десең, арман қарай транзит болады. Мына халықты қорқытайық, әбақтыға жабайық, ұстайық, таяқ жеген таяқ жесін деп ана кеңселерде отырып, сондай нұсқау беріп отыр. Үйтпеу керек еді, халыққа шығу керек еді, халыққа түсіндіру керек еді, халыққа айту керек еді. Іштеңе жанып жатқан жоқ. Егер сайлауды дұрыс емес, дұрыс өткен жоқ десе, қайтадан сайлау жасау керек еді. Мүмкін бе қайтадан сайлау жасау? Жоқ, егер біз дамыған демократиялық мемлекет болатын болсақ, қайтадан жасауға. Біз ешкімде қайтадан жасамайды. Айтты бітті. Істедік. Ұрғанын ұрдық, соққанын соқтық. Мыңнан артық адамдарды абақтыға қамады. Болды. Біздің айтқанымызға көнесіңдер. Біздің айтқан жолымызбен жүресіңдер. Тұр десеңдер, тұрасыңдар. Отыр десеңдер, отырасың деген сөз бұл.
Жаңа транзит туралы айтып қалдыңыз. Алғаш. Транзит ары қарай қалай болуы мүмкін сізше? Транзит ары қарай қалай? Заңның бәрін ертеден сайлап қойған. Заңның бәрі Қазақстанның ішінде қайшылығы жоқ. Енді ол Тоқаевты адам баласы. Қазір жасы 66-та. Ауырып қалдым дейді. Емделу керек дейді. Жарайды бара ғой емделгің келсе енді. Не дейді енді ол? Сол кезде Дариға Назарбаева президент бола алып, сол жерге топ ете түседі заң бойынша. Содан кейін Арман Қарай айтады. Енді сендер көшеге шығып, бұл транзитті дұрыс демей жатсыңдар десеңдер, 9-ы, 10-ы, 11 кезінен де жаман болады. Байқаңдар, ол уақыт сендерге ол заман жұмақтай көрінеді. Біз сендерді бәрі жөнге саламыз. Заңды бұзбаңдар дейді. А заңның түрі анандай. Енді осы жерде бұл қазір мысалы наразы топ президент сайлауына, мысалы президентке үміткерлерге солар туралы неге? Онда неге мысалы жаңаректе сенаттың төрағасын мысалы соған қарсылығын білдірмеді онда? Мысалы неге сенаттың төрағалығына Дариға барады деп соған неге қарсылық білдірмеді онда? Кім білдіру керек еді? Енді халық онсыз да президентке мысалы қазір әділ сайлау болған жоқ деп қарсылық білдіріп жатыр ғой. Иә. Сонда ары қарай оның алдында басқыш сайлаудан бұрын жәңіректегі Дариға Назарбаева сенаттың төрайымы болды. Иә. Оған ешқандай мысалы халық ол туралы хабар болмады ма сонда? Ертең транзиттің жолдың былай қарай болатындығы туралы оған ешқандай бір қарсылық мысалы ештеңе өткен жоқ қой. Жоқ, енді қазіргі қарсылық болып жатқан іштегі халықтың қиыншылығы менен қайыршы болып кеткені, Қытайға кетіп атқан жердің көлемі, мынау 52 заводты Қытайдың ескіріп қалған іштеген керек шоғын әкеліп салып жатыр. Олардың ішінде қайнап жатқан қазаны сол. Ал енді ол сенаттың төрағасы болды. Ертең сенаттың төрағасынан енді президент болам деген кезде, анаған секірген кезде, сол кезде наразылықтарын білдіреді. Қазір ол туралы халықтың ойлайтын мұрсаты да жоқ дейсің. Иә, оған олардың қазір қолы да тиіп жатқан жоқ халықтың. Ал енді ары қарай мынау ел ішіндегі шерулер енді кешеге дейін жалғасты. Бұл қанша мөлшерде жалғасуы мүмкін? Тыныштадым енді осымен. Жоқ, оны енді қазір нақты түрде айту қиын. Бұл тышталады, не болмаса жалғасады, қатты жалғасады деу қиын. Бұны сараптау сарапшыларға да қиын. Неге десеңіз, біз енді биліктің қандай құртикул нелерді жасайын деп отырғанын білмейміз ғой. Сатыларды. Егер сатыларды дұрыстап істеп, биліктің қолында резервтеріндегі ақшасын шығарып, мына халыққа жағдай жасай бастаса, көрсете бастаса, ол шерулер азаюы мүмкін. Ал егер бүгінгідей осылай ұстаймыз десе, шеру дөуі мүмкін. Алдымызда міне күз келе жатыр. Бұл енді назар мынау шерулердің барлықтары күздігіні қатты болуы мүмкін. Ал бірақ күз көш кейінде көп уақыт қалған жоқ. Қазір 2 ай қалды. 2 айдан кейін күз болады. Осы қай күннен бері енді осында шерулердің арасында мысалы журналист ретінде ақпараттар атып жүрген кезімізде байқаған бір дүниеміз бәрінде ортақ айтатын ортақ ойлары жоқ. Әркім өзінің жеке-жеке өз талабын айтқысы келеді. Бірақ жалпы айтқанда айту сайлауға қарсылық деген дүние осы бүткіл шеруге шығып наразы халықты ұйымдастырып отырған арнайы топтар болмаса жекелеген тұлғалар бар ма? Ертең бір тұлға шығып осыны бастап кетуі мүмкін ба? Ол да мүмкін. Тұлға шығуы мүмкін. Бүгін тұлға жоқ. Ертең тұлға пайда болады. Неге десең, бұл шерулердің, митингтердің осылай-осылай өткен несін сараптап көретін болсақ, анау Грузиядағы, Армениядағы, Украинадағы шығып бар жастар, орта жастағы азаматтар, 40 пен 50-дің арасындағы, 50 мен 60-тың арасындағы азаматтар, біздің білімі жақсы, саясатты білетін азаматтар Қазақстанда көп.
қандай ортадан шығу мүмкін? Мысалы бізде мейлі қалай болғанда да апатиялық топ деп апатиядан шыққан кандидатымыз мысалы қалғалданып қалды оған. Иә. Енді апатияға сенбеуі мүмкін халық. Енді қайдан шығады сонда? Жоқ, оны апатияға қосаным үшін сенбеуі мүмкін деген ол қаталық. Неге десең, көңілімен, жүрегімен ұлттық патриоттығын қолдана отыра оппозицияда жүрген азаматтар бар, олардың арасында шығуы мүмкін. Ал енді бірақ іштей қолдап, ызасы қайнап, мен ертең барамын, митингтерде қатысамын, соны сөйлеймін деген біз білмейтін азаматтар шығуы мүмкін. Сондықтан үмітсіз шайтан дейді. Үміт бар, жастар бар, шығады, пайда болады. Оппозицияның арасынан да шығады. Бір қуы мүмкін бас кезінде бір адам іштеңе де істей алмайды. Егер осылар бастарын қосып біргетін болсақ, біз кешегі саясат ішінен көрген адамдар қолдайтын болсақ, сол кезде басшы болып шығатын азамат көп. Енді соңғы сұрақ, Балташаға. Мынау сайлау кезінде қалыс қалды Ақиқат партиясы. Қазір енді мынау заңды оппозициялық ұйым ретінде Ақиқат партиясы. Бүгінге дейін ешқандай мәлімдеме ештеңе жасаған жоқ әлі. Ары қарай қалай қадам басуы мүмкін бұл? Қандай қадам басады? Егер мына сайлаудан кейін халық өзінің наразылығын білдіріп, егер анау сол шығарып қойған полициядан да қорықпай, ішкі істер әскерінен де шегінбей, өздерінің мақсатымызға жетеміз деп жатқан кезде Ақиқат партиясы ұйықтап жатыр. Олар енді қазір қалың көрпені жабылып, қатты ұйқыға кетіп қалды. Ал енді олар айтып отыр, мынаның барлықтары бітсін, сол кезде біз оянамыз да парламент сайлауына тек кірісіп кетеміз білек түсіп деп. Болмайды, оның барлықтарын ертең халық кешірмейді. Мынандай мыңдаған адам абақтыға жабылып жатқан кезде үндемей отырған партия өзін оппозициямын деп атап, ол қолдау таба алмайды. Ешқашан қолдау таба алмайды. Ал жалпы парламент сайлауы дейік. Сол партияның құрамында сіздер де барсыздар ғой енді? Мен жоқпын. Сіздеріңді кім деп айтып отырсың сен? Оның ішінде сатқын жарымы қан бар шығар, тағы да бір өлер бар шығар. Мен оларды біле бермеймін. Сатқындығын білгесін, ұйықтап жатқанын білгеннен кейін мен ол партиядан бас тартқам. Жақсы, рахмет аға. Жақсы, сау болыңыздар. Бізбен сұхбаттасқан белгілі мемлекет және қоғам қайраткері, саясаткер Балташ Тұрсынбаев мырза. Иә, мен де сынайды анда санда.